Ата-аналардың құлағына алтын сырға. Қытайда дайындалған бір қатар ойыншықтар балалардың денсаулығына қауіпті. Мемлекеттік мекемелерден сараптамаға алынған түрлі ойыншықтардың талаптарға сай еместігі анықталып отыр. Бүлдіршіндерге арналған тауар арзан синтетикалық материалдардан әзірленіпті. Әріптесім Бану Ахметова баяндасын. Жыл басынан өңірдің санитар дәрігерлері мен прокурорлар жалпы білім беретін мекемелерде жоспарлы тексеріс жүргізген болатын. Нәтижесінде 68 балалар ойыншығы сараптамаға алынған. Олар дәл мына зертханада тексеріліп, 12-сінің санитарлық талаптарға сай еместігі анықталды. Балаларға келетін негізгі қауіп қытайлық өнімдердің арзан синтетикалық материалдардан жасалғандығында. Барлық ойыншықтардың құрамындағы фенол тиісті деңгейден асып кеткен. Аталмыш химиялық элементтің салдарынан балақайлардың терісі бөртіп, асқазаны ауырады. Тіпті олар бронхиалдық демек педиатриде шалдығуы мүмкін. В игрушке было превышение фенола в полтора раза. Барлық ойыншықтар Қытайда шығарылған. Олардың құрамында фенол 1,5 есеге артық. Одан басқа ацетон мен метанол затының да мөлшерден тыс қосылғандығы анықталды. Сапасы да өте нашар. Бірақ бүгінде аталмыш өнімдерді саудалайтын шағын және орта бизнес нысандарын тексере алмаймыз. Оған шектеу қойылған. Мәселен, бір жасқа дейінгі сәбилерге арналған мына сылдырмақ көзге әдемі көрінгенмен сыртына көп бояу жағылған және тез сынып қалады. Мұндай ойыншықтарды балаларға мүлдем беруге болмайды. Және айта кету керек, доптарды сатып аларда да абай болған жөн. Ойыншықты сатып аларда нұсқаулыққа назар аудару қажет. Онда тауардың қай елде шығарылғаны, жарамдылық мерзімі мен қандай жастағы балаларға арналғандығы көрсетілуі тиіс. Сондай-ақ ойыншықтың сыртында қаптама болуы міндетті болып саналады. Енді бұдан былай кедендік одақтың техникалық регламентіне сай келмейтін сапасыз ойыншықтарды ел аумағына тасымалдауға уақытша тыйым салынды. Бану Ахметова, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.